Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге Әйгерім. Бүгін сіздермен өте оңай әрі жылдам дайындалатын банофи пай тортын жасайтын боламыз. Бұл өте керемет десерттердің бірі және ешқандай духовканы қолданбай жасалады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп қойыңыздар. Ең алдымен біз осындай кәдімгі 4 бұрышты печеньеларды алып аламыз. Енді біз осыны блендерға салып езіп алуымыз қажет. Блендер болмаса, кәдімгі оқтаудың көмегімен езіп алсаңыздар болады. Мен печеньемді осылай үгітіп алдым. Енді үстіне ертіп сары майды құямыз. Және де жақсылап тұрып араластырамыз. Достар, менің каналымда апта сайын жаңа рецепттер шығып тұрады. Сол себептен каналыма тіркеліп, қоңырау белгісін басып қойыңыздар. Енді ыдысымызды аламыз. Оған мен 24 сантиметрлік форманы қолдандым. 22-24 сантиметр қолдана берсеңіздер болады. Көп бөлігін осылай салып аламын астыңғы жағына. Біркелкі орналастырамын. Енді стаканымыздың көмегімен жан-жағына қалған печеньелерімізді салып, жан-жағын істеп шығамыз. Мөлшерлердің барлығы осы видеоның описаниясына жазып кететін боламын. Енді печеньеміздің үстіне вареный осындай сгущенканы саламыз. Варенкаларыңызды кішкене ертіп алыңыздар, сонда оңайырақ салынатын болады. Үстіне осылай бананымызды тізіп шығамыз. Енді біз кремімізді жасауға көшетін боламыз. 300 грамм салқын 33% крегиді алып, үстіне 2 ас қасық қант ұнтағын қосамыз және миксермен жақсылап тұрып шайқап алатын боламыз. Бізде өзі формасын жақсы ұстайтын крем шығу қажет. Міне бізде креміміз дайын. Осылай бізде еткен кезде ешқандай да жаңағы ағып кетпейді, осылай формасын жақсы ұстайды. Енді осындай кондитер қапшығына салып, біздің жаңағы тортымыздың үстіне осылай шариктарға етіп істеп шығамыз. Негізі қалауларыңыз бойынша әсемдей берсеңіздер болады. Енді әсемдігі үшін мен какао ұнтағын бетіне сеуіп шықтым. Негізі әртүрлі жаңағы шоколадпен, жаңғақпен әсемдей беруге болады. Әркімнің өз қалауы. Енді біз тортымызды кемінде 2-3 сағатқа жаңағы холодильникке салып қоюымыз қажет. Сонда өзінің формасын жақсы ұстап, сіңіп, өте керемет дәмді болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен дайындап көріңіздер. Сіздермен болған Әйгерім.